Білем, өйткені мен сымбаттымын. Ра! Олай деме. Болмай ма? М-м. Супер мысық, қазір ойын ойнап отыратын уақыт емес. Тез арада зұлым акумаларды қолға түсіріп. Айтпақшы, оларға не керек? Жеңгісі келеді. Нені жеңгісі келеді? Білмеймін. Әдетте оларға не керек? Әртүрлі нәрсе. Wi-Fi қыз Леди Багтың кім екенін білгісі келді. Ал зұлым суретші өзін мазақтаған қыздан өш алғысы келді. Сосын Роджер полицей деген де болды. Ал бәрін зұлымға айналдырған көбелек адам Леди Баг пен супер мысықтың сиқырлы тұмарларын қолына түсіруді көздейді. Егер тұмарларды қолына түсірсе не болады? Онда зұлымдар жеңіске жетеді. Зұлымдарға не керек екенін білем. Бізге тұмарлар керек. Сонда біз өмір бойы жеңімпаз боламыз. Мен Леди Баг пен супер мысықтың тұмарларын қолыма түсірем. Ал сендер тілімді алып тұмарды маған беріңдер. Әйтпесе сазайларыңды тартасыңдар. Тұмарымызды сендерге бермейміз. Я, я. Я. Леди Баг пен супер мысық тағы да жеңіске жетті. Саған ренжідім. Неге үнемі жеңе бересің? Жеңетін Леди Баг пен супер мысық, ал зұлым адамдар әрдайым жеңіледі. Сен маған супер мысық пен Леди Баг қуыршақты бермейсің ғой. О, жыламашы. Мінекей, Леди Баг пен супер мысық болып ойнай ғой. Қаласаң қуыршағымды бере тұрайын. Манон, мен келдім. Тентек болмадың ба, қызым? Апа, Маринет мені жеңіп кетті. Бұл әділетсіздік, мен ренжіп қалдым. Манон, қызым, үнемі жеңу мүмкін емес. Жоқ мүмкін. Леди Баг пен супер мысық үнемі жеңеді. Иә, әрине, өйткені олар супер қаһармандар. Манон, келесі жолы сен жеңесің. Қанеки, қуыршақты Маринетке бере ғой. Жоқ, қуыршақ енді менікі. Ала берсін. Қызығы басылған соң береді. Рахмет, Маринет. Бірақ Манонның үйде онсыз да ойыншықтары толып жатыр. Тіпті кімге беретінімді білмеймін. Жоқ. Не бүлдіргеніңді қара, Манон. Қане, бері әкел. Кешір, Маринет. О, ештеңе етпейді, өзім тігіп аламын. Ренжіген жоқпын, шын айтам. Тағы да кешірім сұраймын. Жүре ғой, Манон. Кетуіміз керек. Сау бол де. Маған қуыршақ керек. Жоқ, қуыршақпен келесі келгенде ойнайсың. Кеттік, қызым. Маринетке сау бол деп айт. Сау бол. Сау бол. Сәлем, Алик. А? Жұмыста үстелімнің үстінде жоқ па? Апа, сөмкемді ұмытып кетіппін. Тез ал да төменге түс. Сонда қайда болуы мүмкін? Қаһармандарға жөндеу жұмыстары керек. Иә. Манон, не үшін... Сөмкемді ұмытып кетіппін. Леди Багты алуыма бола ма? Апаң рұқсат берген жоқ қой. Ал біз оған айтпаймыз. Ренжімеші, жыртылған жерін тігуім керек. Өтінемін. Қойшы, маған бұлай қарамашы, өтінемін. Ай, мақұл, Wi-Fi қызды алуыңа болады. Леди Баг қуыршақты бермейсің бе? Күте тұр, Алик. Манон, тездет. Жолдан жұмысқа соғуым керек. Бара жатырмын, апа.